Биылдан бастап елімізде алқабилер қарайтын қылмыстық істердің тізімі кеңейді. Яғни осыған дейін қарапайым халық өкілдері қылмыстық кодекстің 14 санаты бойынша да ғана сот процесіне бақылау жүргізіп келсе, енді бұл көрсеткіш 32-ге көбейіп отыр. Ал келер жылы алқабилер 45 түрлі жағдаят бойынша айыптаушылардың тағдырын таразылайды. Сот жүйесіндегі бұл өзгерістің тиімді тұсы қандай? Тақырыпты әріптесім Елжас Әбділда сабақтайды. Шыны керек, адам тағдыры таразыға түсетіндіктен сот жүйесіне сын көп. Жалпы әлемде солай. Сондықтан бұл жүйені бақылап, демократиялық талап үдесіне бағыттау үшін түрлі тетіктер енгізіліп жатыр. Соның бірі осы алқабилер төрелігі. Алқаби деген кім? Қысқаша айырсақ, қарапайым халық өкілі. Бір сөзбен мен де сізді бұл қызмет жүгін арқалай аламыз. Алқабилер сотының ерекшелігі ол қарапайым халықтың, яғни қоғам өкілдерінің сот процесіне қатысуы деп айтуға болады. Заңгерлік білімі болмаса да, алқабилер тізіміне енгізілетін қарапайым халықтар біздің ұсынысымыз бойынша жергілікті атқарушы органдар тізім жасайды. Сол тізім бойынша мұғалім, дәрігер немесе басқа да мамандық иелері алқабилердің өкілі болып қатыса алады. Яғни бір кәсіби судья мен 10 алқаби мүшелері қатысып, яғни аса ауыр да қылмыс жасаған азаматтың тағдырын шешуге толық мүмкіндік бар. Алқабилер төрелігі елімізде 2007 жылдан бері қолданыста, ал облыс бойынша бұл сот төрелігі 13 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Бүгінге дейін небәрі 33 қылмыстық іс осы тетік арқылы қаралыпты. Яғни әлі де жүйені жетілдіріп, айыпталушыларға тиімділігін түсіндіру маңызды. Айта кетерлігі, елімізде соңғы 3 жылда алқабилердің қатысуымен қаралған 130 істің 14-іне ақтау үкімі шығарылған. Демек халық төрелігі арқылы жаза басқан жандардың жазасы жеңілдеуіне үміт бар. Аса ауыр санаттағы қылмыстық істер қаралатын болғандықтан алдын ала тыңдауды біз сұраймыз сотталушыдан. Қандай процесті қарауын қалайсыз? Жеке дара қарау немесе алқабидің қатысуымен қарау деген. Егер де алқабидің қатысуымен қарайтын болса, онда іріктеу басталады. Алқабилерді іріктеу болады бірінші. Жалпы 10 алқаби мен 2 қос алқабиден тұрады. Сол іріктеп болғаннан кейін ғана біз сот процесін бастаймыз. Алқабилер төрелігі ашықтық айнасы, сондықтан жыл сайын жүйені жетілдіріп, аса ауыр санаттағы қылмыстарды қараумен қатар, өзге де айыпталушыларға осы тетікті пайдалану бастамасы бекіді. Қылмыстық кодекстен тек қана 14 бап дейміз, о, санаты бойынша қаралатын бізде. 14, аса ауыр. Енді биылғы жылдан бастап, 2023 жылдан бастап, оған 18 санаттағы да қосылды. 14-ке 18 қосылып, қазір 32 санаттағы, яғни категориядағы істерді қарап жатырмыз. Келесі жылдың қаңтар айынан бастап, оған тағы да 13 санаты қосылып, 45 санатта категорияда аса ауыр қылмыстармен қатар, басқа сотта қаралып жатқан ауыр қылмыстар санаты да бізге берілейін деп отыр. Алқабилер халық атынан сотқа қатысып, шалыс басқандарға шешім шығарады. Сондықтан жауапкершілік жүгі ауыр. Осы тұста оларға кәсіби бағдар беруісі маңызды дейді мамандар. Елжас Әбділда, Ғалымжан Қожақов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.